Улыстың ұлы күні Семей жұртшылығының назарына арнайы тележоба ұсынылады. Мақсат халыққа мерекелік көңіл-көй сыйлап қана қоймай, қазақ халқының дәстүрлерін кеңінен насихаттау. Ұйымдастырушылардың айтуынша, өзгеше форматта өтетін мерекелік бағдарлама әдеттегідей алаңда емес, телевизиялық нұсқада ұсынылмақ. Бұл жайында келесі бейнематериалда. Олыстың ұлы күні қарсаңында облыстық Әміре Қашобаев атындағы мемлекеттік филармония әртістері мерекелік концерт әзірлеуде. Биылғы жылы мерекелік бағдарлама қала тұрғындарына жаңаша форматта ұсынылмақ. Карантин талаптарын сақтау мақсатында жоба телевизиялық нұсқада берілетін болады. Биылғы наурыз жылдағыдан сәл бөлектеу болып тұр. Өздеріңіз білесіздер, пандемияға байланысты халықпен бірге тойлаудың реті келмей тұр. Сондықтан біздер телевизиялық нұсқада ерекшелеп осы тойдың аурасын көрсететіндей, тойдың өтіп жатқанын көрсететіндей түсірілім ретінде дайындық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жақын арада осын телевидениеден тамашалайтын боласыздар. Тележобаға қатысушылардың айтуынша, мұнда әуелеген ән, күмбірлеген күймен қатар халқымыздың рухын оятатын қойылымдар да ұсынылмақ. Биылғы жылда біздің Семей мемлекеттік филармониясының ұжымы басқаша жаңағы форматта басқа түрде халқына арнап онлайн концерт жасап жатырмыз. Енді мұның өзі жаңаша. Халықтың құрметіне сіздердің демалуларыңызға, мерекелеріңіз, наурызымыз үлкен жыл басы құтты болсын дей отырып, осы жаңа шығармаларымызды сізге ән шашу тартқымыз келеді. Айта кетейік, наурыз мерекесіне арналған концерттік бағдарлама облыстық Әміре Қашобаев атындағы мемлекеттік филармония мен Семей телеарнасының бірлескен жобасы. Өзгеше форматта өтетін тележобаны облыстың ұлы күні Семей телеарнасынан тамашалай аласыздар. Бердібек Қарымбай, Альбина Тұмарова, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы.